Коронавирус дес бермей тұр. Біздің үкімет қана емес, әлемнің небір азулы елдері қазір шектеу шараларын жаппай күшейтуге кірісті. Айталық, ақыштың бірқатар штатында мейрамханалар мен кинотеатрлар жабылды, Майамиде коменданттық сағат енгізілді. Ал Австралияда карантиннің орындалу тәртібін бақылау үшін полицейлер қатары артты. Әлемдегі ахуалды тілшіміз тарқатсын. Ақшта антирекорд соңғы тәулікте құрама штаттарда 52 мың адам коронавирусты жұқтырып алыпты. Джон Хопкинс университеті осылай деп мәлімдеді. Бұл пандемия басталғалы ең жоғарғы статистика. Эпидемиологиялық жағдай елдің 14 штатында күрт өскен. Оның қатарында Флорида, Калифорния, Техас, Аризона бар. Індеттің еселенуіне байланысты оңтүстік Флоридада орналасқан Майами Бичте коменданттық сағат енгізілді. Сондай-ақ өңір мэрі бетперде тағудан бас тартқандарға айып бұл салатынын мәлімдеді. Калифорния штаты 19 округте толықтай көңіл көтеру және сауда орталықтарының жұмысын тоқтатып, тұрғындарды жауапкершілікке шақырды. Шектеу шаралары Аризона штатында да күшейтілді. Аризона халқына барынша үйде отыру керек. Ең қауіпсіз жер солы. Егер сыртқа қажеттілік болып шықсаңыз, бетперде киюді ұмытпаңыз. Қолды жиі жуып, арақашықтықты сақтаңыз. Бүгін вирустың тарауын тоқтату үшін 30 күнге шектеу шараларын қайта енгіздік. Спорт залдары, кинотеатр, саябақтар жабылады. Адамдардың көптеп жиналуына да тыйым салынады. Ал індет өршіген Австралияның Виктория штатында полиция қатары күшейтіліп, 36 елді мекенге бақылау тексеру пункттері қойылды. Соңғы тәулікте мұнда тағы 77 науқас анықталған. Қазір Мельбурнда қатаң карантин, себебі жақында кеселді жұқтырғандар саны күрт арта бастаған. Енді үйден себепсіз сыртқа шығуға болмайды. Қауіпті аймақтан шыққан немесе кірген тұрғындарға тәртіп сақшылары айыппұл салады. Аргентина астанасы Буэнос-Айресте карантин тәртібі қайта күшейтілді. Шектеу шаралары 1 мен 17 шілде аралығын қамтымақ. Бұған дейінгі жеңілдетулердің барлығы негізсіз боп саналады. Себебі елде індетті жұқтырғандар саны қайта күрт өсе бастаған. Бүгінде Аргентинада 67 мыңнан астам адам COVID-19-ды жұқтырған. 1351 науқас кеселден көз жұмды. 20 күнде карантин тәртібі жеңілдетіліп қуанып қалған едік. Енді міне қайтадан шектеу шараларын енгізіп жатыр. Шаршадық, қажыдық. Бірақ жақындарымыздың амандығы үшін барлығына көнуге тура келеді. Осылайша әлем елдері біртіндеп карантинге қайта оралды. Себебі әлемде коронавирусты жұқтырғандар саны бүгін 10 миллион 600 мың адамға жетті. 517 мың қайтып келмес сапарға мәңгі аттанды. Ғазиза Мұхамеджанова, Жансұлу Дүйсенәлі, хабар 24. Бейжіңдегі Синфади базарында ауқымды дезинфекциялау жұмыстар жүргізілді. Жуырда ол жерден вирустың жаңа ошағы анықталып, сауда орны жабылған. Сарапшылар тобы 5 мың астам көлікті тексеріп, 15 мың тоннаға жуық өнімді тәркіледі. Ол жерде жұмыс істейтін 300-ден астам адамнан коронавирус инфекциясының жаңа түрі анықталған еді. Енді билік 20 миллион тұрғыны бар қалада коронавирусқа қарсы жаппай тестілеу жүргізіп жатыр.